Арнамызға жаңа қосылған барша көрерменге таң шуақты болсын, күндеріңіз сәтті өтсін, шағымды жаңалықтарға толы болсын деген ажарма тілегімізді білдіре отыра, эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Қонақжай студиямызға келіп жайғасқан мейманымыз бар. Ендеше қонағымызбен таныс болыңыздар. Гүлжан Құлыбек қызы Ақтөбе облыстық білім басқармасының мектепке дейінгі және жалпы білім беру бөлімінің басшысы. Қош келдіңіз, қайырлы таң. Қайырлы күн. Бүгінгі енді жаңа оқу жылымен басталуымен шын жүректен сізді құттықтаймыз. Береке құтты болсын. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, жақсы, рахмет. Әрине, бірінші қыркүйек, білім күні, бұл қандай азамат, азаматша болмасын, көңіліне жақсы бір жаңалықтарды, жақсы бір ерекшеліктерді ұялатады деп мен есептеймін. Себебі кім-кімде болса, осы білім күніне қатысты. Себебі біздер кішкентай күнімізден барлығымызда мектеп табалдырығын аттадық. Алғашқы рет қалам ұстадық, алғашқы рет әліппен ұстадық, білім алдық. Сондықтан ересек тұлғалар болсын, барлығына да осы білім күні ерекше әсер етеді. Мен де осы сәтті пайдалана отырып, біздің жалпы Ақтөбе облысының, жалпы тыңда отырған басқа да оқырмандар, Қазақстан жұртшылығының барлығында осы білім күні мерекесімен құттықтаймын. Және де осы білім саласында ұзақ жыл еңбек етіп, зейнеткерлікке шыққан ардагер ұстаздарымыз бар. Олардың еңбегі осы білім саласы үшін өте ерекше. Сондықтан ардагер ұстаздарымыздан бастап, қазір қызмет жасап жүрген ұстаздарды, оқушыларымызды, олардың ата-аналарын барлығында осы білім күні мерекесімен құттықтаймыз. Және алдағы жаңа оқу жылы сәттілік алып келсін, жақсылық алып келсін. Білім деген бір азамат үшін қасиетті сала. Сондықтан осы білім алып жүрген балалардың барлығы да өмірде жақсы білім алып, орын табуға мен тілектеспін. Рахмет. Ендеше алғашқы сауалды Гүлжан Құлыбек қызы мынадан бастап кетейікші. Енді жаңа оқу жылы басталды деп айтып жатырмыз. Дәл қазіргі сәтте Ақтөбе облысы бойынша бірінші сыныпқа қадам басқан жас бүлдіршіндердің саны қанша? Оларда бір орынның тапшылығы, мектептің жетіспеушілігі деген сынды мәселелер туындап жатқан жоқ па? Жақсы, өте жақсы сұрақ. Себебі біз қазір жақсы білеміз, біздің Қазақстан халқының әлеуметтік жағдайы бірте-бірте жақсарып, жылдан жылға біздің демографиялық жағдайымыз жақсарып келе жатыр. Соның нәтижесінде, әрине, бірінші сыныпқа баратын оқушылардың саны да, мектепке дейінгі ұйымға баратын оқушылардың саны да жақсы өсімі бар. Жылдан жылға қарап отырсақ, міне бүгінгі күні, міне бірінші қыркүйекке мектепке келген, алғашқы қоңырауға келген балалардың саны өткен жылға қарағанда 8 мыңдай балаға жоғары екен. Оның өзі де бізге әрине қосымша білім беру ұйымдарын салуды қажет етеді. Бірінші сыныпқа келіп отырған бүгінгі күні алғашқы қоңырауға келген, алғашқы мектеп табалдырығын аттаған бүлдіршіндердің саны 18 867. Бұлар енді негізінде өтініш берген ата-аналар қазіргі уақытта, шын айтқанда, қазір бірінші қыркүйек болса да, әлі де көшіп қонуларына байланысты мектеп табалдырығын аттап келіп жатырған балалар бар. Сондықтан біздің бір тағы ерекше айта кететініміз, осы бірінші сыныпқа келген балалардың 76%-дайы қазақ тілінде оқуды таңдаған екен. Әрине, біз көп ұлтты мемлекет, біз өзге ұлттың балалары да бар. Солардың қатарында енді орыс тілінде оқуды да қалаған, бірақ басым көпшілігі, жаңа айтып отырғанда, 80%-ға жуығы қазақ тілінде оқуды таңдап отыр. Бұл да біз үшін енді жақсы жаңалықтардың бірі. Әрине, мемлекеттік тіліміздің мәртебесі жоғары болуы қажет. Ата-аналардың да тілегін ескере отырып, қазақ және орыс тіліндегі мектептерде, сыныптарда қызмет жасайтын болады. Бірақ бірте-бірте қазіргі уақытта қазақ мектептерінің саны өсіп келе жатыр. Сіздің айтып отырғаныңызда, әрине, орын тапшылығы бар. Жаңағыдай өсім болғандықтан, әсіресе мына бізде Ақтөбе қаласында, батыс аумағында орын тапшы болып отыр. Сонымен қатар басқа да Есет-Батыр ауылында да осы Ақтөбе қаласының жаңадан тұрғындар қалашығы бар, тұрғындар алабы бар, тұрғын үйлер салынып жатырған жерлерде әрине орын тапшылығы бар. Бірақ бұл мәселелер енді шешімін таппай тұрып қалған жағдайда емес. Әрине, бес ауысымдық мектептер мәселесі жылдан жылға азайып келе жатыр, шешіліп жатыр. Және тек қана Ақтөбе қаласында емес, аудан орталықтарында да балалардың өсімі бар. Сондықтан бізде Ақтөбе облысында осы жылдан бастап 44 білім беру ұйымын салу жоспарланған болатын. Оның ішінде мына өзіміздің еліміздегі мақтан тұтарлық жоба, білім саласындағы бұл жайлы мектеп жобасымен 18 білім беру ұйымын салу жоспарланды. Сол құрылыстар енді осы алдымыздағы жылдың соңында аяқталатын мектептер бар, жаңа 24-ші жылы аяқталатын мектептер бар. Соның нәтижесінде осындай орын тапшылық мәселесі шешіледі деп есептейміз. Енді барлығы да жоспарланған білім беру ұйымдары, сонымен қатар балабақшалар қатары да көбейді. Қазіргі таңда енді Ақтөбе облысында 597 балабақша бар. Біз өткен оқу жылында біз 561 балабақшамен бастадық. Өткен жылға қарағанда 30 балабақшадайға өсім бар. Сондықтан енді әрине ата-аналардың қажеттілігі бар, оны жасыра алмаймыз. Қажет білім беру ұйымдары бар, сонымен қатар қосымша білім беру ұйымдарын талап ететін ата-аналар да бар. Өзіңіз білесіз, қазіргі уақытта Ақтөбе қаласында оның ішінде қосымша білім беру ұйымдары да бірте-бірте дамып келе жатыр. Осындай енді негізгі білім беру нысандарына қарағанда ерекшеліктер осындай жаңалықтарға толы. Енді бүгін қанша мектепте алғашқы қоңырау соғылып жатыр, сонымен қатар енді цифрлық мектепте батып жатырмыз. Эфир барысында да айтып қалған болатынбыз. Мінекей балалардың қол саусақ ізімен байланыс, сонымен қатар бет жүзіме арқылы мектепке кіргізу, енді бұл дейтін балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Енді осы нәрсе жалпы қанша мектепте қолданыста? Жақсы, бұл жалпы бірінші сыныпқа келген оқушылар жөнінде айтып кетті. Жаңа 430 білім беру, орта білім беру ұйымдары бұлар. 430 мектептің қатарында жеке мектептерде бар, өзіміздің мемлекеттік мектептермен қатар, сонымен қатар спорт бағытындағы мектеп, Назарбаев зияткерлік мектептері барлығын қосқанда 183 мыңнан астам бүгінгі күні оқушы контингенті бар. Жаңағы айтқандай, өткен жылға қарағанда өсім бар. Енді осы 430 мектептердің қатарында әрине біз барлық білім беру ұйымдарында ең бірінші кезекте білім беру, тәрбие берумен қатар қазіргі уақытта енді өмірдің талабы да солай, бұрында да балалардың өмір қауіпсіздігіне мән берілді. Жаңа сіз айтып отырғандай, балалардың мектепке кіруі, олардың арғарай мектептегі әрекеті қандай, тамақтануы қалай, соның барлығын анықтайтын цифрлық қызмет көрсету жүйелері қазір іске қосылуда. Бұның барлығы да біздің Қазақстан Республикасының президентінің тапсырмасына сәйкес ұйымдастырылып отырған шаралар. Әрине, мектептердің біразында сіз өзіңіз білесіз, күзет жөніндегі бейнекамера, бейнебақылау камералары барлығы да орнатылған, тіптен балабақшаларда да барлығында, мектептердің сыныптарында да орнатылған жағдайлар бар. Бұл бір нүктеден барлығы мектеп әкімшілігімен тиісті жаңа күзет қызметкерлермен бақыланып отырады. Сонымен қатар жаңа цифрлық білім беру дегенде, бұл енді бір жағынан баланың қауіпсіздігі болса, екінші жағынан сапалы білім беруге де енді ерекше көңіл бөлінуде. Соның әсерінен де мысалға айтатын болсақ, қазіргі уақытта өздерің жақсы білесіздер, Ақтөбе облысында мына Қазақстан халқына қоры арқылы біздерде 134 шағын жинақты мектепті жабдықтауға және 12 тірек мектебін жабдықтауға арнайы қаражат бөлінді. Рахмет, Гүлжан Құлыбек қызы, сөзіңіз аузыңызда, айып етпеңіз. Дәл қазір бізге хабарласқан көрерменіміз бар. Ендеше көрерменіміздің сауалын не болмаса жылы лебізін тыңдайық. Сәлеметсіз бе, қайырлы таң. Біз сізді тыңдаймыз. Ұстаздары, мұғалімдері, сіздерді білімнің күні жарғасы тақырып бойынша үлкен мәселе көтеріп отырсыздар. Мына қызмет етіп жатқан облыстық білім саласындағы, Ақтөбе саласындағы мұғалімдерге үлкен рахмет айтамыз. Былтырғы бітірген түлектердің жаңа оқу орындарына барып, өз орындарын табуын жақсы көреміз. Біздер кірпішті елді мекенінде тұратын 18-ші мектеп түлектерінің еште бір адам, не әкімшілік, не облыстық білім саласы, еште біреуі біздің жаңағы көшені де, жаңағы балалардың қауіпсіздігін қарайтын адам жоқ. Тым жақсы қылып айтады, барлығы жақсы. Осының біз 5 жыл бойы қақсап келе жатырмыз. Әсіресе Айбын көшесі, кірпішті елді мекені, Бұлақты, Жусанды және кірпішті елді мекенінің барлық көшелерінен жүретін оқушылардың жол қауіпсіздігі. Әсіресе қасымызда мұнайшы атты аялдама бар. Онда да ештеңе жасалмайды. Облыстың, қаланың әдемі жерлері көрсетіледі. Жақсы бір 10 мектеп мақталады, ал сол мектептерге көңіл бөліп жатқан адам жоқ. Ол несі сенбесеңіздер, бүгін келіп сол ненің бәрін қарап, ол мектептен түлеп шығып жатқан оқушылардың білім саласы, атақтары өте көп. Көп деген осы кірпішті елді мекенінде тұратын балалар бірнеше секция нелерге қатысады. Тіпті жүретін автобустың өзі 13-ші. Кейде оқушыларды аялдамада тұратын уақытынан тұрмай, қалай болса солай алады. Енді кімнің көңіліне келмесін білім саласы. Мен бірнеше 41 жыл мектеп саласында жасадым. Қазір біздің ойымыз 70-ке толдық. Әрбір баланың, ұрпақтың, қазақ халқының балалары батпаққа батып, кез келген жерде құлап жатуға міндетті емес. Бүгін, мысалы, президент үндеуді тастайды, ол үндеуді керемет қылып қазір бәрі айтады, бірақ нақтылы не учаскелік милиция, не жол жүруші белгілері ештеңені жасамайды. Осымен біз 5 жыл бойы қасақ келатып, болашақ дейтін балабақша бар, оған келетін ата-аналардың да жауапкершілігі ешқандай есептелмейді. Енді бүгінгі мереке құтты болсын, үндеуді барлығы дұрыс қабылдап, мемлекеттен емес, әрбір отырған адам жұмыстарын таза жасау міндеті. Рахмет, есіңіз кім қымбатты көрермен? Байланыс үзіліп кеткен секілді, енді біздің көрерменіміздің сауалы түсінікті шығар. Жақсы, бұл қойылып отырған сұрақ, оқырман енді телеканал көрермені өзіміздің ұстаз болып отыр, сондықтан әрине білім беру жүйесіне жаны ашитын бірден-бір тұлға. Ұстазымыздың қойып отырған сұрағы да, сауалы да, тілегі да әрине орынды. Жаңа айтып кеткенде, мен балалардың өмір қауіпсіздігі дегенде мектептің ішіндегі және сыртқы бейне камераларын айтып кеткен болатынмын. Ал бірақ хабарласқан көрерменіміз шамасы транспортқа қатысты балалардың үйден мектепке дейінгі жету аралығын айтқан сияқты. Жол көлігіне байланысты айтып отыр. Әрине дұрыс, өте бұл орынды сұрақ. Себебі бізде білім беру жүйесіндегі қызметкерлерінде айтылатын, әсіресе бұл жөнінде жол инспекциясына қойылатын мәселе. Бірақ дегенмен де біздер әрине бала өзіміздің оқушыларымыз мектепке қатынайтын болғандықтан, ата-ана болсын, оқушы болсын мектепке қауіпсіз тасымалдану керек, келуі керек. Сондықтан бұл мәселе білім басқармасының мойнындағы міндеттердің бірі. Оны біздер ұсыныс айтуымыз қажет. Ұсыныс айтасыздар, бірақ тікелей сіздердің компетенцияларыңызға кірмейді ол. Білім беру саласының құзыретіне жатпайды, ал білім саласының құзыретіне жататын жаңа бейнекамералармен жабдықтау мәселесінің барлығы да ол орнатылған. Онсыз мектептерге лицензия алу болмайды, және де тиісті органдармен қадағаланады оның барлығы. Ол болмаса мектептің қызметіне енді тосқауыл қойылады. Бірақ жаңағы айтып отырғандай, ол мәселе күрделі, себебі өздеріңіз білесіздер, жол апатының кесірінен мектептегі оқушылардың да мысалы қиын жағдайларға душар болғанын біз білеміз. Әрине, бұның барлығы да енді балалардың өмір қауіпсіздігін сақтау, әсіресе мектепке жақын жерде көп жағдайда жол жүретін жаңағы белгілер қойылады. Көп жағдайда қарап тұрсаңыз. Енді жаңағы айтып кеткенде мектептің айналасын әрине мектептің әкімшілігі өздерінің ұсыныстарын білім басқармасына береді, тиісті органдарға жаңа жол инспекцияларына береді. Бұның барлығы да жергілікті әкімдіктермен бірге шешілетін мәселе. Оның барлығы енді толық қондырылды деп мен айта алмаймын. Жаңағы ұстазымыз қойып отырған мәселені біз ескереміз. Қазіргі уақытта енді білім беру ұйымының айналасындағы қандай тосқауылдар қойылған, жол жүру, жол қауіпсіз жол өтулері бар ма, жоқ па, соны анықталып тұрған болу керек, себебі мектеп әкімшілігінің әрқайсысының ол міндеті. Бірақ оны сол уақытында қондыру мәселесі қиын болып тұрды. Біздерге себебі жаңа айтқандай, ол жол инспекциясының ішкі істер бөлімінің құзыретінде. Сондықтан айтып отырған көрерменнің сауалын ескереміз, міндетті түрде бұл мәселені қарастыруға тырысамыз. Осынысы тағы да айтатын боласыздар, білдіресіздер. Ендеше тағы да бір сауал қойғым келіп отыр, Гүлжан Құлыбек қызы. Енді қазіргі кездегі масштабты бір мәселелердің бірі деп айтуымызға әбден болатын шығар, ол ауыл мен қала мектептерінің арасындағы білімнің сапасын бір-бірімен теңестіру, олардың арасындағы алшақтықты жою деп айтып жатамыз. Осы тұрғыда қандай жұмыстар жасалып жатыр? Және мектептердегі интенсификация, осыған тоқталғым келіп отыр, яки олардың қарқынды жүргізілуі, процестердің қарқынды дамуы деген сияқты. Инклюзивті балалар үшін білім алудың қандай жаңа методикалары қолданылуда? Осы туралы бөлісе кетсеңіз. Жақсы, рахмет. Енді біздерде қазір уақытта біз жақсы білесіздер, Ақтөбе облысында оның ішінде ауыл мектептерінің мәселесіне ерекше көңіл бөлінуде. Бұның барлығы да еліміздің президенті айтып кеткендей, білім беру жүйесін теңестіру ауыл мен қала мектептерінде, әсіресе мына жаратылыстану, математика, ағылшын тілі пәндерінен, қазақ тілі, орыс тілі пәндерінен білім беру сауаттылығын арттыру болып отыр. Соның негізге ала отырып, әсіресе біздерде ауыл мектептерінде білім сапасы төмен деген ойдан аулақпыз. Ауыл мектебінен де жақсы сапалы білімге жеткен, халықаралық республикалық деңгейде өздерінің білім дәрежесін көрсетіп жүрген әрине ауылдық мектептің оқушылары бар. Енді осы мәселе сіз айтып отырғандай әлі де орын алады, себебі мына PISA халықаралық зерттеулерінде Қазақстан бойынша ауыл мен қала мектептерінің арасында өте үлкен алшақтық бар екен. Бірақ соның ішінде салыстырмалы қарап отырсақ, Ақтөбе облысында айтарлықтай көп алшақтық болған жоқ. Өткен жылдарда алынған зерттеулер бойынша 6% көлемінде, 5% көлемінде және жылдан жылға азайғаны байқалады. Дегенмен де біздерде ауыл мектеп, қала мектептерінің оқушыларына тиісті жағдай жасалған, орталықта оларға мүмкіндік көп та білім алуға сапалы. Ал ауыл мектептерінде кішкене кемшіндеу, тіпті мына интернет жылдамдығының өзі де төмен болып қалады. Сондықтан ауыл балаларына ерекше жағдай жасау, олардың да халық арасында мысалы әлеуметтік орта мектеп қой, сондықтан сол мектепті жабдықтауға ерекше көңіл бөлініп отыр. Ол жөнінде Ақтөбе облысының әкімдігінің басшылығы, облыс әкімі арнайы өзінің ұсынысымен Қазақстан халқына қорына осы ауыл мектептерін жабдықтауға ұсыныс берген болатын. Оның барлығы да мына Ақтөбе облысында өткен жылы бастау алған білім алу жобасының шеңберінде жасалды. Шағын жинақты мектептерді қолдау болды. Өткен жылы 120 мектеп болса, осы жылы 134 мектепке көбейіп отыр. Және де Ақтөбе облысынан 30 мектеп қосылады. Және Қазақстан халқына қоры білім саласын тұрақты дамыту қорлары арқылы Ақтөбе облысына 5 миллиард теңге қаражат бөлінді осы жылдың өзінде. Осының нәтижесінде қазіргі уақытта 12 аудан орталығында керемет жақсы жабдықталған мектептер бар деп айтуға болады. Оның барлығының әлеуетін енді біз шағын жинақты мектептегі басқа ауыл мектептеріне қолдануымыз қажет. Сондықтан осы 12 мектепке 3-3-тен магниттік мектептер қойылды. Инклюзив балалар бойынша шы? Инклюзивтік білім беруге осы жерде жаңа айта кететін Қазақстан халқына қорының тағы бір ерекшелігі осы еліміздегі мүгедек балаларды қолдауға байланысты қаражатты жұмсайды. Ол жерде кез келген бағытта емес, міндетті түрде ауыл балаларын қолдауға, Қазақстан халқының денсаулығын жақсартуға және жаңа инклюзивтік білім алатын балаларға жағдай жасау. Бұл жөнінде енді әрбір білім беру ұйымдарына қойылатын жаңағыдай лицензия алу үшін талаптарының бірі бұл сол инклюзивті жағдайдағы мүгедек балаларға тиісті жағдай жасау. Ол мейлі ол мектепте ондай деңгейдегі бала болсын, оқушы болмасын, біз міндетті түрде жағдай жасауымыз қажет. Әрине, осы жерде тек қана материалдық жағы емес, кадрлармен де қамтамасыз ету жұмыстары қазір жақсы жолға қойылды. Енді оқимын, білім аламын деген жанға ештеңе де тосқауыл емес. Енді қазіргі таңда жағдай жасалып жатыр. Гүлжан ханым, енді біздің студиямызға келіп сұхбат бергеніңіз үшін арнайы алғысымызды білдіреміз. Бүгінгі білім күнімен шын жүректен тағы да бір мәрте құттықтаймыз. Жұмысыңызға тек сәттілік тілейміз.